сәлем. Қалайсыңдар, достар? Бүгін біздің көңіл-күйіміз тамаша. Кешегі серуен маған қатты ұнады. Сенде кеше? Табиғат аясына серуенге шыққанымыз дұрыс болды. Әсіресе тау бөктерінде тыныққанымыз ұнады. Сандығын сәнде басадау, бақытын тауып өнерден, сұлуды тастан қашаған, үйренсен шеберден, домбыра қобы сөйлеткен. Бірақ жерсіз тартып тұрды. Мен аздап тоңдым. Ата-бабаларымыз көшіп қонып жүргенде қалай тоңбаған екен? Енді Нұрдәулет, ол кезде суықтан қорғайтын түрлі төсеніштер болған. Киізден жасалған сырмақ текеметтер суықтан қорғайды. Сырмақ текемет? Біздің үйде әжемнің киізден жасалған сырмақтары бар. Киізден жасалған соң жылы болған шығар? Екеуде төсеніш. Айырмашылықтар неде? Оны білу үшін қолөнер шебері Тамара апайға барайық. Ал кім студияда қалады? Нұргелді, сен қал, ал біз Дина екеуміз барамыз. Мен де көріп үйренгім келеді. Мен де барам. Достар, үшеуміздің де барғымыз келіп тұр ғой. Ендеше қолөнер жайлы мақал-мәтел айтып жарысайық. Дұрыс, кім тоқтап қалса, сол жеңілген болады. Демек сол студияда қалады. Келістік пе? Келістік. Жақсы, әрине мен жеңемін. Шеберханаға мен барамын. Оны көреміз, сен бірінші жеңіп көр. Ал, мен бастайын. Өнерлінің қол алтын, өлеңшінің сөз алтын. Ата өнері бағаға мұра. Шебердің қолы көпке ортақ. Қол өнері кілемде, сөз өнері өлеңде. Шеберді шеге қақсының таны. Ойы ойғаның ой ұшқыр. Оймақ пішсең де ойлап піш. Өнерлі өрге жүзеді. Студияда кімнің қалатыны белгілі болды. Шеберханаға екеуміз баратын болдық. Нұргелді, сен уайымдама, әлі жолың болар. Сәттілік, досым. Қап бәлем, мазақтап тұрғанын қарашы. Келесі жол көп мақал-мәтел жаттап келем. Көресің, сол кезде жеңем. Үйренде жирен достарым. Тамара апай, біз сізден текемет пен сырмақ жасауды үйренуге келдік. Сәлемесіңдер ме қошақандар? Келіңдер, төрлетіңдер, отырыңдар. Жақсылап жайғасыңдар. Тамара апай, неге сіз бізді қошақан деп атадыңыз? Қошақан деп атаған себебім, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы қой өнімдерінен жасалатын бұйым болғандықтан. Қойдың төлін не деп атайды? Қозы. Сол қозы деген сөздің еркелеткен атауы қошақан. Сондықтан ал қошақандар енді бүгінгі үйренетін нәрсемізге қарайық. Текеметте сырмақта жерге төселетін төсеніш пе? Оның айырмашылығы неде? Текеметте сырмақта жерге төселінеді. Екеуінде кей жағдайда қабырғаға кигіз үйдің іледі. Екеуінің айырмашылығы біреуі ине жіппенен тігіліп, сырылып жасалынады. Оны сырмақ деп атайды. Ал текемет болғанда тек қана оюды бастырып, кигіз басқан сияқты басып жасайды. Екеуі де киіз үй бұйымына жата ма? Әрине, екеуі де киіз үй бұйымына жатады. Оларды жаңа басында айтып кеткендей қабырғаға да іледі, керегеге. Киіз үйдің астына да төсейді. Қазіргі жағдайда болғанда оны жай үйлердің өзінде төсеп керектене беруге болады. Ал балалар, бүгінгі біздің негізгі тақырыбымыз сырмақ. Сырмақты қалай ою, қалай жасау туралы болғандықтан мен сендерге мынандай кішкентай сырмақты маяузаны оюды алдымен көрсетейін деп алып келдім. Міне енді қазір оямыз. Түсінбедім, маяуза деген не? Маяуза дегеніміз кішкентай сырмақтар. Оны адамдар алып жүруге болады. Дізелікте оның әртүрлі түрлері бар. Дізелік деп те аталады, кішкентай чай сырмақ деп те аталады. Маяузаны ең негізгісі жеңіл, алып ары бері
отырған жеріңнен басқа жаққа қарай алып жүріп пайдалана беруіңе болады. Дина, қожыныңа тағы бір сөз қосылды. Дұрыс айтасың, Нұрдәулет. Қожыным тағы бір сөзбен толықты. Ал балалар, міне мен жаңа айтқандай, арнайы алдын ала сызып алып келген майозаны қалай оятынын сендерге көрсетейін. Ол үшін алдыменен екі кигізді беттестіріп, мынандай бекітіп аламыз. Оны бұрын болғанда инедермен көктеп, жіппенен көктеп алатын, ал қазір болғанда мен оңай болу үшін мынандай инедер шаншып алдым. Енді қазір міне оя бастаймыз. Екеуін беттестіріп алып ояды. Сонда мына ойыстырған сырмақ деген осыдан шығады. Тамара апай, сырмақ сөзінің мағынасы қандай? Сырмақ деген сөзіміз негізінде мына ойып, жүрмеп, жиегін басып, әбден біткеннен кейін сырмақты сырамыз. Сырмақ деген сөздің арғы шығуы тегі сол сыру деген сөзден. Сырмақ түрде ілінген, ою қандай әдемі, өрнегі ашық білінген, ұлттық бұйым кәделі деген сырмақ жайлы өлең бар. Иә, біздің қазақтың сырмағы, текеметі, барлығы дағы біздің ақын жыраулардың сөзінің тиегіне ілінген. Дұрыс айтасың. Сырмаққа қандай ою қолданасыз? Қошаққан, сырмаққа әртүрлі оюлар қолданады. Мысал үшін менің қазіргі мына қолданып мына сызып отырғаным. Бірінші қошқар мүйіз, екінші қос мүйіз, екеуі қабаттасқан. Сырмаққа болғанда негізінде әртүрлі оюларды қолдана беруге болады. Оюды қазақ қайдан алды дегенде табиғаттан, табиғаттағы аң құстан, жануарлардан, өзінің тұрмыс тіршілігінен алып отырған. Апай, неге осы көп бұйымдарда қошқар мүйіз оюы қолданылады? Қошқар мүйіз балам көп бұйымдарда қолданылатын себебі, мен жаңа басында айтып кеттім ғой сендерге. Неге десең, біз қазақ бүткіл нәрсені табиғаттан аламыз. Сондықтан қазақ нені көрген? Малды көрген, қойды көрген, мүйізін көрген. Сондықтан қошқар мүйіз ою көз алдында көрініп тұр. Содан алған. Я, түсіндік апай. Негізі сырмақ қалай жасалады? Сырмақ, жаңа басында мен сендерге айттым ғой, қойдың жүнін пайдаланамыз деп. Сол қойдың жүнін артық заттарын алып, жуып, түтеміз. Түткеннен кейін барып кигіз басылады. Сырмақтың өзі ойыстырылатын түрі болғанда екі кигіздің екі өңінен, қарама-қарсы екі өңінен жасалады. Сол қарама-қарсы жасалған екі өңді алып, бір-біріне ойыстырамыз, орналастырып оюын. Тамара апай, сырмақтың қандай түрлері болады? Сырмақтың көп түрі бар. Мысал үшін қазіргі мына біздің жасап жатқан сырмағымыз ойыстырған сырмақ деп аталады. Өйткені екі кигізді біріне-бірін беттетіп қарастырып ойып алдық. Жай оюлы сырмақ деген бар. Ол сырмақ не дегенімізде басылған кигіздің үстіне әртүрлі матадан, теріден ойып дайындап алған оюды басып жасайтын сырмақ бар. Ал енді қазір біз жүрмейміз. Апай, жүрмеу деген не? Жүрмеу деген балам, міне қазір мен саған жасап көрсетемін. Мына екі ойған жаңағы екі оюымызды, екі ақ пен қараның арасын ұсақ тегіспенен әдемілеп отырып тігіп шығамыз. Оны жүрмеу дейді. Негізі сырмақтың тігетін көп әртүрлі атаулар бар. Соның ішінде қабу, көктеу, қаю деген тігістер болады. Ал мына жүрмеу деген тігіс болғанда қазір енді біз мына екі оюды арасына қосып бекітіп
шығатынымызды жүрмеу деп атайды. Дайын болған маяуза міне енді мынау жүрмеп дайындаған маяузамыз мынандай болды. Енді осыған балалар сендер маған қарап отырыңдар, мен сендерге мынаған астар саламыз. Мынаған астар салған сайын маяузамыз қалыңдайды. Пайдаланатын уақыты да ұзаққа созылады. Сондықтан сырмақты, маяузаны барлығын астарлап отырған. Сосын кейін сырмағымыз берік болу үшін оның тігістері жиі болу керек. Тігістері жақсы тартып отырып, ине чанчып отырып. Қазір осыған жиек басамыз. Апай, жиек деген не? Нұрдәулет, жиек көп мағына береді, көп рөл атқарады өзінің жасайтын. Оның да еңбегі бар. Мысал үшін мына жиек, мына бірінші біздің мына жүрмеп алғанымызды басып тұрады. Екінші жиекті жиі шаншитындықтан сырмағымызды қатайтады. Үшінші болғанда сырмағымызға өң береді. Жиекті әртүрлі бір түстен жасауға болады. Әйтпесе мынандай екі түстен жасауға болады, міне ала. Жиек содан кейін қош жиек, сыңар жиек деген жиектер болады. Жиекті қолмен чалып та жасайды четіне. Кәдімгідей ала жиек, ала дегенде ирек жиекте салады. Жиектің түрі өте көп. Менің салып жатқан жиегім сыңар жиек. Өйткені менің бұл маяуза бірінші, екінші ойым ұсақ болғандықтан сыңар жиек салып отырмын. Ал балалар міне. Жаңағы жиек басқан осылай бітеді міне. Көріндір ме? Енді мынаның четін четтеу керек болады, четін жият деген болады, четіне мына арасына ирекпенен басқа өңнен тағы да жиек басамын, оның бәрі енді артынан біткен кезде жасалынады. Ал енді мен сендерге қазір сырып көрсетемін. Сырмақтың бағана басында айтып кеттік қой, сырмақ деген сөз сыру деген сөзден шыққан деп. Міне сондықтан енді сол сырғанды қалай сырады екен мен сендерге бастап көрсетейін. Тамара апай, сыру сырмақтың сапасына әсер ете ме? Әрине әсер етеді. Сыру деген сөз, мына жіппенен біз мына сырмақты жиі сырып шығатын болсақ, сырмағымыз қатты, сапалы болады. Сапасына көп әсер етеді. Жақсы сырылған сырмақ 50-ден 60 жыл, 100 жылға дейін, бір ғасырға дейін пайдалануға болады. Тамара апай, сырудың басқа да түрлері бар ма? Сырудың түрлері көп. Мысалы, мата жіп пайдаланған дұрыс болады. Синтетикалық жіп пайдалануға болмайды. Сосын кейін сырғанның қайып сыру, салу жіп салып сыру, жіп салып жіптің үстінен ұстап, жіңішке өзінің жібі сияқты. Сосын кейін тепчіп сыру деген сырудың түрлері болады. Мен болғанда қазір тепчіп сырып отырмын. Сырмақ жасау өте қызық екен. Мен де келешекте сырмақ жасаймын. Бәрекелді. Өркенің өссін. Қазағымыздың төл өнерін ары қарай жалғастырып әкелетін сендердей ұрпақ барда бізде алаңдамайтын боламыз. Тамара апай, бізге сырмақ жасап үйреткеніңізге көп рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз, Тамара апай. Сендер де аман болыңдар, өркендерің өссін, талаптарыңа нұр жаусын. Бүгінгі күніміз өте тамаша өнер түрін үйренумен өтті. Келесі бағдарламада қандай өнер түрін үйренеміз? Оны білу үшін достар, бізбен бірге болыңыздар. Ендеше қашанда жақсылардан үйренейік. Әр аптада үйренде жүренде кездесейік, достар. Сандығын сәнде басадау, бақытын тауып өнерден, сұлуды тастан қашаған, үйренші берден, домбара қобыз сөйлеткен.